Қош келдіңіздер каналыма. Ішкі органдарды көтеру арқылы иммунитетті көтеруге, іш қатуды болдырмауға, жүректің, қалқанша бездің, көздің, мидың жұмыстарын жақсартуға болады. Шамадан тыс көп тамақ жеу арқылы асқазан ішектеріміздің созылып, басқа ағзаларымызға зияны тиіп жатқанын байқамаймыз. Үнемі тоя тамақ жемесек те, бір рет тоя тамақ жеу арқылы асқазан ішектер созылып, басқа органдардың қызметін нашарлатады. Мысалы, жүрек соғуы жиілеуі мүмкін, ұйқы безінің ауруы басталады. Сонымен қатар тоқ ішектің толық жұмыс істей алмауы пайда болады. Өйткені ол жерде қорытылып үлгерілмеген жиналған тамақ қалдықтары, яғни үлкен дәрет қалдықтары, паразиттер пайда болады. Сондықтан ішкі ағзаларды көтеріп, орнына қоюдың маңызы зор. Бұл емді орыс емшісі Андрей Андреевич Анисов қолданған. Жүректің, қалғанша бездің, көздің, мидың майда қан тамырлары кіндіктің айналасында орналасқан. Сол қан тамырлары да басылып, бітеліп тұрады. Себебі қан айналым нашарлаған. Оны ашу үшін ішкі ағзаларды орнына қою қажет. Ол үшін шалқамыздан жатып, қуықтың бас жағына екі қолдың саусағын қатты батырып, сәл ғана жоғары тартып, бір минут солай ұстап тұру керек. Осы тәсілмен қарының төменгі бөлігіндегі кез келген жерін осылай саусақты басып, жоғары тарту арқылы асқазан, ішектерді және де бауырды, жатырды орнына қоюға болады. Бірінші қуықтың басынан бастап, 1 сантиметрден жоғарылатып, жоғары апара беруге болады. Әрине, бұл тәсілді дәрігеріңізбен кеңесе отырып, немесе Андрей Андреевич Анисовтың жазбаларымен таныса отырып жасау қажет. Бұл емді түнде жатар алдында жасаған қолайлы. Осы саусақпен көтергеннен соң аяқты жоғары қарай көтеріп, бір шама уақыт жату керек. Ішкі ағзалар нәзік болғандықтан өз бетіңізше ем қабылдауға болмайды. Бұл емді көбінесе емшілер әйелдердің жатыры төмен түсіп кеткенде қолданып жатады. Күндіз жатырын жоғары көтеріп, қуық тұсына 3-4 метр бөз бантамен байлап қоятын болған. Осылай 2-3 күн жүргеннен соң матаны алып тастайды, немесе түнде шешіп, күндіз қайта байлап алуға да болады. Саусақпенен ағзаларды орнына қойып болғаннан соң аяғыңызбен түрлі жаттығулар жасауыңызға болады. Мысалы, жоғары көтеріп төмен түсіріп, немесе велосипед тебу сияқты жаттығуларды қайталауыңызға болады. Осы емге қосымша клизма жасау жақсы көмек береді. Және де жусаннан, девиасилден, емдік шөптерінен тұнба жасап ішу керемет нәтиже береді. Ем болсын, дәрігеріңізбен кеңесе отырып пайдаланыңыз. Бұл ақпараттық канал болғандықтан өз бетіңізше осы жерден алып пайдалануға болмайды. Және де тексерілген қандай емдерді білесіздер? Комментарийға жаза отырыңыздар. Ойларыңыз мен үшін маңызды.